Оңтүстік Қазақстан облысы Абай ауылында болған осы келеңсіз жағдайға байланысы бірқатар жауапты тұлғалар қызметіне босатылып, кейбірі қатаң сөгіс алды. Бүгін облыс әкімі Жансейіт Түймебаев шұғыл жиын өткізіп, орынбасары Ұласбек Сәдібековке қатаң ескерту берді. Сондай облыстың білім саласына жауапты Исатай Сағындықов пен Сарағаш ауданының әкімі Қайрат Әбдуәлиев сөгіс алды. Ал Сарағаш аудандық жергілікті полиция қызметінің басшысы Бердалы Оразғалиев пен Абай ауылдық жергілікті полиция бөлімшесінің басшысы Әсет Ибрагимов және ювеналды полиция бөлімшесінің нөмірі 73-74 мектептерге жауапты полиция инспекторы Қалдыбай Сариев қызметтерінен босатылды. Ендігі жерде мұндай мәселелер қатаң бақылауға алынбақ. Өңірдегі барлық білім ұяларында профилактикалық жұмыстар жүргізілетін болады. Сарағаш ауданында осы болған жағдайды дер кезінде қолға алып, шара көрмеген үшін, қабылдамаған үшін Сарағаш ауданы жергілікті полиция қызметінің басшысы Оразғалиев Бердалыны жұмыстан босатамын. Сарағаш ауданы әкіміне қатаң сөгіс жариялады. Білім бөлімі аудандық және 73-74 мектептің директорларына құқық қорғау органдарының тексеруі аяқталғанға дейін оларды қызметінен аластату жөнінде шара қолданамыз.